Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Еркош. Бүгінгі видеода Бомж жолы 5 бөлімін түсіретін боламын. Көп сөйлемей, видеоны басайық. Сендер болсаңдар, әдеттегідей видеоға лайк басып, соңына дейін қарауды ұмытпаңдар. Егер де менімен бірге ойнағыларың келсе, сендерді Ставрополь, яғни 63 серверге шақырамын. Серверге кіргеннен кейін /promo деп жазып, менің Ера деген промокодымды жазатын болсаңдар, сендерге үлкен бонустар береді. Короче, достар, семьяда вообще айдалмайтын Audi 100 деген машина бар. Сол машинаны мен қазір акулаға айырбастайтын боламын. Әрине, доплата 400, 4 миллион 800 мың беретін боламын. Пока что нормально, достар, новый сервер болғандықтан, бұл стоит цена деп ойлаймын. Так, 4 миллион 800-ге обмен жасаймыз. Еще бұл Audi, походу, бір примерно 300 мыңдай тұрады. В общем айтқанда, 5 миллион 100-ге осы акула көлігін алдық. Е, Жаник от души маған айтады, аптечка берейін ба деп трейд лақтырады ғой. Сосын мен қабылдай салып едім, маған Эмилия скинін беріп тұр ғой. Йо, Жаник от души. Егер де Блэй Рашаға донат салмай жүрсеңдер, сендерде детский Каспи немесе Кивиде идентификация болмаса, видеоның описаниясында тұрған менің ВК-ма жазыңдар. И мен сендерге сразу ответ беріп, донаттарыңды салып беремін. Бар болғаны, маған Киви немесе Каспи арқылы ақшаларыңды аударасыңдар, и мен сендерге сол ақшаға донат жасап беремін. Егер де алдап кетеді деп сенбей жатсаңдар, менің ВК профилімде отзыв деген бар, сол жақта ашып қарап кетсеңдер болады. Видеоның описаниясында бар. Если что, донат салдыртам деген адамдар болса, обязательно менің ВК-ма жазыңдар. Семьяға BMW E39 көлігін алайын деп жатырмын 850 мың рубльға. И мына жақта пробег 142, еще прошивка дрифт бар. Дрифт бірақ семьяға дымға да керек емес, бірақ та нормально. И ақша болып жатса, спорт прошивкасын қондырып алатын шығармын. Енді мына жаққа тонировка және де цветін қызылға бояп қою қажет. Короче, достар, семьядағы барлық нәрсені мен реттеп қойдым. Енді семьяның аты цветной болып тұратын болады. Қазір сендерге көрсетсем, міне, Хан Эмпайр деп әдемі цветной болып тұрады. Менің дос баламда айфон бар екен, сол айфон арқылы осындай Хан Эмпайр деп цветной қылып алдық. Енді семьяға оралатын болсақ, міне, семьяның домы. Осыны мен 3 миллион 500-ге алдым. Қазір уже 5 миллионның үстінде тұратын шығар, білмеймін пока экономиканы. Так, міне, біздің машинамыз, автопарк: BMW E34, Mercedes Акула и Camry, Audi, сосын не, BMW E39 жаңа ғана алған. И барлығына мен әдемілеп тұрып блатной казахский номерлерді салып қойдым. Ол номерлерді мен алдыңғы бөлімде ГИБДД-дан түсіріп алған болатынмын. Ол видеоны көрмесеңдер, профильге өтіп қарап кетсеңдер болады. Короче, семьяға қалай кірем деушілер болса, осы ойынға кіресіңдер, серверге, и төртінші левелға дейін көтеріп аласыңдар да, міне, ФХ 3149 деп чатқа жазасыңдар. Сендерге метка қойылады осы домға. Сол домға, осы домға келесіңдер. Сосын осы жерде біздің семьядағы балдар болады немесе өзім тұруым да мүмкін. И егер де ешкім болмаса ше, менің ВК-ма жазыңдар. ВК-м осы видеоның профиль, ойбай, видеоның описаниясында болады. Міне, біздің семьямыз, 82 адам бар пока что ғой, бұл скоро дамытатын боламыз. Достар, смело сендерді осы семьяда күтемін. Айтпақшы, достар, біздің семьяға замдар қажет. Негізі семьяда екі зам болу қажет, бірақ та бір баланың телефоны сынып қалғаннан кейін пока что бір зам бар. Егер де зам болғыларың келсе, сендерде бесінші левелдан көп болу қажет және де опыт деген обязательно болу керек және де күніне бір 4-5 сағат ойнауларың керек немесе одан да көп. Зам болғыларың келсе, осы Ставрополь деген серверге кіріңдер, сосын төртінші левелға дейін көтеріп, семьяға кіріп алыңдар. Егер де нормально актив көрсетіп, вышкаларға барып жүрсеңдер, мен сендерге смело зам беремін. Все, давайте.